16 жасқа толған балаларға арналған. Қашықтықтан оқыту, мақсат пен міндет. Облыстың білім саласы осынау жауапты үдерісті сақадай сай қарсы алды ма? Өскелең ұрпақты оқыту форматының өзгеруі ұстаздардан нендей дайындықтарды талап етуде? Армысыздар, тікелей эфирде өмірдің өзі және мен толқын қабылша. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі шығарылымда онлайн оқытудың игі тұстары мен машақаты қандай деген маңызды сауалдың жауабын іздейтін боламыз. Біздің хабарды көріңіздер, хабарға тақырыпқа қатысты қандай да бір айтатын ой пікірлеріңіз болса, қоңырау шалыңыздар. Сіздердің пікірлеріңізді, ұсыныстарыңызды күтеміз. Бүгінгі баршаңызға, студиямызға қош келдіңіздер дейміз. Жалпы пандемия кезеңінде еліміздің өзге салаларынан бөлек білім саласына өте үлкен жауапкершіліктің үдесі түсіп отыр. Яғни ата-ананы да оқушыны да алғашқы кезде абдыратқан осы қашықтан оқыту жүйесінің жүзеге асуы сан түрлі пікірлердің де орын алуына алып келіп жатыр. Ендеше біздің алғашқы сауалымыз осы біздің облыстың білім саласының дайындығы мен мүмкіндіктері осы турасында болса. Жауабыңыз. Ақзира ханым. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, енді өздеріңізге белгілі, мына болып жатқан қазіргі жағдайдағы әлемдегі пандемия біздің саланы да үлкен өзгерістерге әкеп соқтырып отыр. Өздеріңізге белгілі, білім саласында да біраз өзгерістер болып жатыр. Мүлдем өмірді басқа жаққа өзгерді деп айтсақ та болады. Қазіргі таңда енді біз балалардың ең бірінші қауіпсіздігін сақтау мақсатында балаларымыздың амандығына байланысты біз қашықтықтан оқытуды ұйымдастырып отырмыз. Қашықтықтан оқытуға байланысты өздеріңіз білетіндей биылғы жылы бізде жалпы облыс бойынша 168732 бала келді. Оның қазір бірінші сыныпқа 18365-і қабылданды. Бұл 18365 баланы қазіргі таңда біз қабылдап жұмысты бастап кеттік. Енді бірінші және төртінші сыныптарда өздеріңізге белгілі кезекші сыныптар, яғни ата-аналардың өтінішіне сәйкес жүріп отыр. Бұл кезекші сыныптарда 15 баладан ғана алынып отыр. Кезекші сыныптың өзіндік ерекшеліктері бар қазіргі таңда. Кезекші сыныптар бөлек сынып болып қалыптаспайды. Мысалға, бір класта 25 бала, 30 бала бар деп есептейтін болсақ, ол баланың, яғни 2-ге 15-15-тен бөлді деп есептесек, 30 баланы. Бұл бізде стандарт бойынша сыныпты 2-ге бөлу болып қана табылады. Мысалға, біз пәндерді орыс тілін, ағылшын тілін 2-ге бөлеміз, сол сияқты, бұнда да біз сыныптарды 2-ге бөліп отырмыз қазіргі таңда, бірақ ол кейін бір сынып болып қалыптасып, әрі қарата оқытыла беретін болады. Жалпылама қазіргі таңда, биылғы оқу жылында қазір өткеннен бері біз ұйымдастыру уақытынан баста бірнеше сандарымыз өзгеріске ұшырап жатыр. Себебі қазір ата-аналар, өтініш білдірген ата-аналар қайтадан балаларды жібермей жатыр. Болмаса, бұрын өтініш білдірмегендер қайта өтініш білдіріп жатыр. Осыған байланысты біздің қазіргі сандарымыз бойынша өзгерістер енуде. Мысалға, бұрын 116 мың баланы біз қашықтықтан оқытамыз деп жоспарласақ, қазіргі таңда бізде 133463 бала қашықтықтан оқытылып жатыр. Сонымен қатар, бізде қазіргі таңда бірінші және төртінші кластар бойынша 28694%, яғни 17% баламыз бірінші және төртінші кластарда оқып жатыр балаларымыз қазір кезекші сыныптарда. Ал енді өздеріңізге белгілі Шалғай елді мекендерде біз 73 мектепті оқытамыз дедік, дегенмен де қазіргі таңда ата-аналардың сұранысына сәйкес біз 65 мектепті штаттық негізде дәстүрлі түрде оқытып жатырмыз. Ол Шалғай елді мекендер, интернеті жоқ елді мекендер, алыс аудандардағы оқушылар, шағын жинақталған мектептер, осы санаттағы мектептер кіріп отыр қазіргі таңда. Бұл 65 мектепті құрап отыр, оның ішінде 6575 бала, яғни 4% бала қазір штаттық режимде оқытылып отыр.
қазіргі таңда өздеріңізге белгілі барлық облыс бойынша дезинфекциялық құрал жабдықтардың барлығы алынды. 293 мектеп бойынша дезинфекциялық туннельден бастап, қазіргі таңда барлық дезинфекциялық құралдары алынып отыр. Тек қана қазір бізде алынбай отырғаны балалардың маскасы, бұны енді ата-аналар қамтамасыз етіп отыр. Жалпы қашықтан оқыту бұл ақпараттық және телекоммуникациялық қызметтің көмегімен жүзеге асырылатыны белгілі. Ендеше біздің өңірдегі интернет желісінің қолжетімділігі мен сапасы қандай деген сауалды мен дәл қазір Сабит мырза өзіңізге жолдағым келіп тұр. Сауалыңыз өте орынды. Жалпы енді бұл қазіргі таңда интернетті қамтамасыз ету бағыты бүкіл республика бойынша толық қанды әлі қамтылған жоқ. Дегенмен сол бағытты қамтуға, яғни 100%-ға жеткізуге барынша атсалысып жұмыс жасауда. Бұл жерде жалғыз өзіміз үйреніп қалған Қазақ Телеком деген сияқты және мобильдік операторлар жұмыстарын жасап жатыр. Олар да барынша өздерінің қаражаттарын құйып жатыр. Біз осы мейлінше өзіміздің еліміздегі, яғни өздері тұрып жатқан жер болғаннан кейін, олар да барынша әйтеуір қолдан келгенше жұмыс жасап жатыр. Енді әрине халық арасында түсінбеушілік болады, интернетіміз қайда, мына жерде интернет нашар, болмаса 4G жоқ, 2G мен вообще интернет қосылу мүмкін емес деген сияқты әртүрлі сауалдар, әртүрлі мәселелер көтеріліп жатады, бірақ енді шамалы шыдау керек, ол барлығы да бірден бола қоймайды. Кім білген, енді осындай пандемия болып қалатын жағдайын жаймен деп, негізі барлық жасалатын нәрсе жоспармен жасалады. Бұның барлығы министрлік арқылы өздері қойылған арнайы график болады. Сол графикпен қазір 2020 жылы осындай бір яғни қамтылатын ауылдық елді мекендер болады деп, соның барлығы сандары бар. Бірақ оның өзін олар көбейтуге тырысып, биылғы таңда жылдың соңына дейін барынша мейлінше қосуға тырысып жатыр. Яғни қазір бізде жалғыз жаңағы 2G, 3G, 4G бар ауылды елді мекендер бар, бірақ одан да вообще жоқ, мүлдем жоқ. Мүлдем жоқ. Қалымдарға қол жетімді емес, е? Ондай жерлерде әрине кездеседі, бірақ дегенмен бәрібір болашақ бұл цифрлық заманның болғаннан кейін оған әрине қол жетеді, бірақ бүгін болмаса да сәл біртіндеп келеміз. Енді жалпы қашықтан оқытудың ең басты талабы ол электрондық материалдардың жеткілікті болуы, сондай-ақ дидактикалық жасалым, педагог үйлестірушілердің өздерінің білім мен біліктілігі, жаңаша әдіс-тәсілдерге оңтайлы икемділігі деген сұрақтардың жауабын бізден талап етеді. Бұл тұрғыдан келгенде сіздің айтарыңыз, әрине одан кейін өздеріңіз алып қосаларыңызды. Дұрыс орынды сұрақ бұл. Енді мен жалпылама жаңа Сәбит мырзаның айтып отырған қосыла кетсем, бізде қазіргі таңда 26 елді мекенде мүлдем интернет жоқ. Мектептердің барлығында интернет бар, тек балалар елді мекенде отыр, елді мекенде интернет жоқ. Жалпылама қазір бұған байланысты бұл 26 елді мекен бойынша штаттық негізде барлығы дәстүрлі түрде оқып жатыр балалар. Енді бұған байланысты проблема жоқ қазіргі таңда бізде. Енді жалпылама қазіргі жағдайға орай атап өтетін болсам, бізде электрондық құрылғыларға байланысты біздің жаңағы 168 мың баламыздың ішінде, 732 баламыздың ішінде қазіргі таңда 9687-сінде мүлдем электрондық құрылғы жоқ. 30 мыңдайында смартфонмен отыр бізде балалар. Басқаларында, енді басқа балаларымызда бізде электрондық құрылғылар, яғни планшеттермен, ноутбуктармен, компьютерлармен қамтамасыз етілген ата-аналарымен тарапынан. Енді бізде жалпылама облыста 14203 жарамды, қазір қашықтықтан оқытуға байланысты жарамды компьютерлер бар. Бұл компьютерлардың барлығы қазіргі таңда балаларға таратылып берілді. Бұл компьютерлер бойынша балалар жұмыс жасап жатыр. Бұл қайтарымды негізде, бұл мектептің балансындағы компьютерлер. Яғни ата-аналарды қолхатпенен келісімшарт негізінде осылай алып, қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал енді бұдан сөзіңізді бөлейін, жалпы осы білім министрлігінің мәлімдеуінше республикалық бюджеттен әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды осындай тиісті құрал жабдықтармен қамту үшін 22 миллионның көлемінде қаржы бөлінді деген мағлұмат бар. Енді сол қаржы тиісті деңгейде игеріліп отыр ма? Жалпы шын мәнінде осыны уақыт ұтымды пайдаланып, әлгі ақшалар игеріліп, жаңағыдай әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды қаншалықты біз қамти алып отырмыз? Әлде әзірге ондай
қазіргі таңда жаңа айтып өттім 9687 бала толығыменен қамтылды бірінші кезекте. Бұл әлгі қаражатқа қатысты ма? Иә, смартфонға байланысты жаңа айтып отырмын 30000-ның үстінде баламыз отыр. Енді бұның да жаңа 14000 үстінде 5000 оларға берілді. Енді қалған балаларды біз жаңа сіз айтып отқан 3-4 миллиард бізде, яғни 3,5 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Біздің өңірге бөлінді. Ол 22870 құрылғы. Оның ішінде 4000-дағы 802 планшет келеді, 3706 компьютер келеді, 14362 ноутбук келеді. Бұған байланысты қазір біз барлық сатыдан өткізіп, барлық қазіргі таңда госзакуп бойынша сатып алу жұмыстарының барлығын жүргіздік. Қазіргі таңда біз компьютерларды, яғни электрондық құрылғыларды күтіп отырмыз. Бұл құрылғылар келгеннен кейін бізде әр мектеп бойынша, әр ауданға бөлінген, мектепке бөлінген сол бойынша ата-аналық, яғни қамқоршылық кеңестерін қоса алғанда комиссиялар құрылған. Солар, яғни қалған жаңағы смартфоны бар балаларға жағдайы отбасының жағдайына сәйкес таратылатын болады бұл. Дегенмен сол жаңағы күтіп отырған біздің игілікті дүниелеріміз келген кезде бәрібір де толыққанды барлық отбасыны қамтуға жетеді. Жетеді ма? Иә, біз қазіргі есебіміз бойынша жаңа айттым ғой, 30000-25000-дай қалады. Оның үстіне біз 2635 жергілікті бюджеттен де қаржы бөліп планшетпен қамтамасыз етіп отырмыз. Қазір 22870-тен біз 100 компьютердай қалады деп есептеп отырмыз. Қарапайым халықтың көбіне көп, мына бір үйде бірнеше 4-5 жаңа бала қатар оқитын отбасыларда осы қиындық туындап жатқанын хабардармыз. Барлығына бірдей жаңа планшет алып беруге мүмкіндігі жоқ. Сабақ уақыты бірдей басталған кезде ата-аналардың әбден бір сарсаңға түсіп жатқан жайы бар. Өйткені бұл бір кезек күттірмейтін мәселе, иә? Иә, осы жерде енді тағы да айтып өткім келеді. Көптеген ата-аналар дұрыс түсінбей жатады. Осы кешегі күндерде осы сабақ басталам деген шедейін біраз осы толқыныстарды тудырып жатқан, мысалға бұл келетін компьютерларды қайтарымсыз береді деп түсінді ата-аналар. Жоқ, олай емес. Мен осы эфирді пайдалана отырып, бұл 22870 құрылғы мектептің балансына беріледі. Тек оқу процесі кезінде осы қашықтықтан оқытуға байланысты келісімшарт негізінде қайтарымды түрде беріледі. Осыны нақты түсіндіріп өткім келеді. Осыны ұғып алғаны жөн, иә, көпшіліктің. Түсінікті. Енді мына бұл студиямызда мектеп директорлары да отыр. Енді сіздердің әрқайсыңыз осы өз мектептеріңіздегі мұғалімдердің дәл осы қазіргі қашықтан оқыту үдерісіне сай болуын, талаптың үдесінен шығуын белгілі бір тұрғыда басқарып қадағалап отырған жауапты басшыларсыздар, иә? Айталарыңыз қандай? Саламатсыздар ма? Менің мектебімнен 112-ші орта мектебі бойынша 774 оқушы білім алады. Енді 34 класс комплектіде. Қазіргі таңда 1-4 сыныптар бойынша ата-аналардың өтінішіне сәйкес 1 сыныптар ғана кезекші топтарда білім алуда. Яғни барлық дезинфекциялық талаптарға сәйкес дезинфекционеріміз бар, күнделікті балалардың температурасын өлшеу журналдарымыз бар. Барлық талаптар сақтай отырып, қазіргі таңда кезекші топ жұмыс жасауда. Енді жаңағы қашықтықтанға байланысты жалпы 1-5 сыныптарға түске дейін 9-дан бастап сабақ кестесі құрылған және 6-11 сыныптарға түстен кейінгі 2-ден бастап сабақ кестесі құрылып, ондағы басты нәрсе мына платформаларға кедергісіз кіру жағынан болып есептелінеді. Яғни қазіргі таңда бізде платформалардан білім лентті мұғалімдерге қазір барлық логин парольдер алынып берілді. Қазіргі таңда ол мұғалімдер пайдалануда. Ең тиімдісі бұл жерде жалпы КТЖ дейміз, күнделікті тақырыптық жоспар, дайын жоспарлар да бар, немесе өзінің күнделікті қамажы дейміз, яғни қысқа мерзімді жоспарын, өзінің жоспарын да салуға болады. Және ол жерде сабақты екі түрде өткізуге болады, яғни синхронды түрде, асинхронды түрде. Яғни мұғалім кез келген нәрсені сол жаңағы білім ленті платформасы арқылы пайдалануға үлкен мүмкіндік туындап отыр. Және кері байланыс жасалуға оқушылармен өте тиімдірек. Қазіргі таңда бұл жөнінде біздің оқушыларымыз барлығы төселіп, барлық логин парольдер белгілі осы платформамен біз жұмыс жасап жатырмыз. Білім лендке қатысты да қоғамда екіұдай пікірлер бар. Ақзира ханым, сізге сауал жолдағым келеді. Енді бірі көңілі толса, әлгіндей платформа ыңғайлы, оңтайлы деп, енді бірі оның да шикі тұстары тілге тиек етіп жатады. Сіз өзіңіз қандай пайым айтасыз?
Жалпы бізде отандық осы өнімдер қазіргі платформаларға қарата бет бұрып отырмыз. Бұған байланысты қазір Білімленд болғанмен онлайн мектеп деп аталынады бұл. Онлайн мектеп бойынша біздің жалпы мектептеріміздің ішінде 293 мектеп мемлекеттік мектептің. Тағы да бізде 7 биыл біреуі қосылып отыр, 7 жеке мектеп бар. Сол 293 мектептің 228-і қашықтықтан оқытылып отыр. Бұлардың барлық осы платформаларға қосылған. 293 мектептің бәрі қосылған толығымен негізінде. Оның 243-і осы онлайн мектеп бойынша, 50-і дарын онлайн бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді өзіңіз білесіз, алғашқы күндерде желілерде өте көп сұрақтар туындады. Бірінші күндерінде бізде барлығы кәдімгі жұмыстарымыз сәл кешеуілдеп жүргізілді. Яғни тоқтап та қалып жатты жұмыстарымыз. Осыған орай біз жаңа бізде Ғабидолла мырза айтқандай, түске дейін барлық балалар оқыды, сондықтан да көтер алмады біздің жаңағы платформамыз. Сондықтан біз бөлдік 1-ші класс пен 5-ші класс, 6-ші класс пен 11-ші класс түстен кейін, 1-ші класс пен 5-ші класс түске дейін оқытатын болып. Бүгінгі күннен бастап мен өзімде кіріп отырмын. Өте жақсы жұмыс жүріп жатыр. Оның ішінде сонымен қатар балалар менен жүзбе-жүз видео стримингте жұмыс жасайды. Қазіргі таңда барлық мүмкіндік бар бұнда. Енді біз 25 тамыздан бастап диагностикалық жұмыстарды жүргізген болатынбыз. Дайындық жұмыстарын соның өзінде де енді бізде сәл қиындықтар кездесті. Дегенмен де қазір ата-аналарға да үлкен алғысымды білдіргім келеді. Бізді енді түсіне отырып, бірлесіп жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда бұл жұмыстардың барлығы артта қалды деп айтсақ та болады. Енді елімізде 3 миллионнан астам оқушы болса, соның ішінде біздің облыста 168 мың оқушы бар. Енді соншалықты ата-ана бар, олардың әрқайсысының саналуан көзқараста, саналуан пікірде болатыны да заңдылық. Бұл тұрғыдан келгенде мектеп мұғалімдерінің сол ата-аналармен кері байланысты жүйелі түрде жүргізіп отыруы, әлгіндей түсінбей қалып жатқан екіұдай мәселелерді оңтайлы шешіп отыруы мұғалімдердің жаңағы ең бірінші осы бүгінгі дерске сай екендігіне көп байланысты. Ендеше директор ханым, Қарлығаш ханым, сіз айтсаңыз, және де мұғалім отыр, өзіңіз таныстырып өтіп, әрқайсыңыз осыған қатысты. Қайырлы кеш. Жаңағы біз 261-ші мектепте 2300 оқушы бар. 2300 оқушы енді бұл Шалғай елді мекенге жататын мектептерінде. Дегенмен жаңа Ағзира Бақтыбаевна айтып кетті, компьютерлерді біз мектеп балансындағы компьютерлерді жағы тұрмысы төмен отбасы балалар бар, бізде көп балалы отбасы балалар бар, солар барлығына мектеп балансындағы барлық компьютерді бүгінде үйлеріне орнатып интернетімен қамтамасыз етіп бердік. 2019-2020 жылда басталды ғой енді бұл 4-90-да қашықтан оқыту. Әрине енді қиындықтар болды бастапқыда 4-90-да. Енді бұл кезеңге біз биылғы оқу жылына мұғалімдердің барлығы осы қашықтан оқытуға байланысты арнайы вебинарлы сабақтарды өткізілді, дайындықтар болды. Соған қатысты Білімлендке қазір жұмысы толығымен басталды. Әлі де айта түсетін боласыз, көрермен желіде тосып тұр екен, бір ауыз тыңдап көрсек. Алло. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен Шиелі ауданынан 47-ші мектептің ата-анасы болатын. Балаларым оқиды осы мектепте. Әрине бастауыш сынып балаларына қашықтықтан оқу оңай болып жатқан жоқ. Дегенмен ата-ананың қолдауымен, ұстаздарының қолдауымен оқытып жатырмыз, жақсы, үлгеріп жатырмыз. Дегенмен Ағзира Бақтыбайқызына сұрағым бар еді. Қазіргі кезде осы балалардың білімі қалай бағаланады, және ол ертеңгі күні тоқсандық қорытындыға әсері болады ма? Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Хабарласып сауал жолдағаныңызға, көрермен. Өте орынды сұрақ. Барлық ата-ананың білгені дұрыс деп есептеймін бұл бағалау жүйесін. Енді бізде бағалау жүйесі бойынша биылғы жылы өзгерістер енді. Жалпылама 1-ші сынып қазіргі таңда бағаланбайды. 2-ші және 11-ші сыныптары бойынша бағалау жұмыстары жүргізіледі. Бағалау жұмыстарының ішінде қалыптастырушы бағалау бұрын бізде күнделікті қойылмайтын, ал осы 90-дан бастап күнделікті түрде қалыптастырушы бағалау күнделік кезетке қойылады. Сонымен қатар Шалғай елді мекендері, интернет жоқ жерлер қандай күнделік кезет жұмыс істемейді ғой деп ойлауы мүмкін. Ол жерлерде кәдімгі қағаз журналдарды пайдалануға рұқсат беріп отырмыз. Яғни 90
экзаменнің соңында мұғалім кез келген оқушыны өз деңгейінде қорытып бағалайды. Енді бұл қорыту қалай жүреді? Осыған тоқтап өтсем, қалыптастырушы бағалау күнделікті балаға 10 балл негізінде қойылады. Бұрын бізде 5 балл еді, енді 10 балл негізінде. 10 балл негізінде қалай бағаланады? 10 балл негізінде бағалану бірінші, яғни 1-ден 3-ке дейін төменгі деңгей болып есептелінеді, 4-ден 7-ге дейін орта деңгей, 8-ден 10-ға дейін жоғарғы деңгей болып есептелінеді. Бұл айтып отқан қалыптастырушы бағалауымыз күнделікті бағаланады. Енді екінші мәселе, бізде осы 90-да бір бөлім бойынша жиынтық бағалау, сонымен қатар 90 бойынша жиынтық бағалау өтеді. Бөлім бойынша жиынтық бағалау бойынша 25% алынады 90-дық қорытындыда, ал 90-дық жиынтық бағалау бойынша 50% алынады, ал қалыптастырушы бағалаудың 25% алынады. Осы 100%-да 90-дық қорытынды қорытылатын болады. Осылайша. Рахмет. Тағы да желіде көрермен байланыс білгерді. Тыңдап көрсек, алло. Тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Мен есімім Қуаныш. Жалпы сұрағым осы қатысып отырғандардың барлығына деп ойлаймын. Мына қазіргі онлайн жағдайда оқушылармен білім берумен қатар тәрбие жұмыстары қалай жүргізіледі? Енді өздеріңіз білесіздер, тәрбиесіз берілген білім емес. Сондықтан да осы тәрбие бағытында қандай шаралар жүргізілмекші оқушылар үшін, ата-аналар үшін? Өйткені бұл жерде тек тәрбиелік емес, еще психологиялық та бағытын ескеру керек деп ойлаймын. Рахмет. Түсінікті, рахмет. Өте орынды сұрақ. Енді мен бұл жерде тағы бір жаңалықты айтып өткім келеді. Біздің биыл білім және ғылым министрлігіменен 384-ші бұйрық қазір жұмысқа еніп жатыр. Бұл жерде құндылықтарға негізделген білім, яғни бұл жаңа ша біз тәрбие, яғни проект үлкен, бұл 20-25 жылдарға арналған, бұның ішінде барлық жағдай қарастырылған. Жаңа да айтып жатсыздар, яғни тәрбиесіз оқу жоқ, сондықтан да тәрбиеге біз басты мақсатты қоятын боламыз. Сонымен қатар қазіргі таңда осы пандемияның жағдайын біз ескере отырып, әр ата-аналар, балалар қиыншылықтарға тап болып қалуы мүмкін. Осыған орай біз маусым айынан бастап 8 орталық аштық. Яғни бұл психологиялық орталықтар. Психологиялық орталықта тек қана балаға ғана емес, ата-аналарға да көмек беруді біз әрбір ауданнан және қаланы орталығынан ашып, қазіргі таңда жұмыстар жүйелі түрде жүргізілуде. Енді біздің оқушыларымыздың ішінде сондай-ақ өнер тапқыш, мынау IT саласына қызығатын біздің ғылыми тұрғыдан бір ізденістерге құмар балаларымыз да бар ғой. Енді солардың мынау ғылыми жобалары, жаңалықтары, бір өнерлері, мына сізге сұрағым келіп, Сабит мырза, бүгінгі күні енді пандемия кезінде барлығы қашықтан оқыту үдерісіне көшкен кезде сіздерге қалай осы талаптың үдесінен шығу мүмкін болып жатыр? Сіздердің жұмыс процестеріңіз қалай жүзеге асып жатыр? Білімді, дарынды оқушыларымызбен жұмыс. Әрине, бізде, яғни осы орталығымызға қарасты IT парк орталығы бар. Осы IT паркке қазіргі таңда оқушылар, студенттер келіп өздерінің білімдерін әрі қарай шыңдауда. Яғни осы қай саланы болмаса да, яғни қай салаға барғысы келсе де, бірақ IT-ді қоса жүретінін олар қазір анық біледі. Сол себепті осы IT бағытында бағдарламалау жағын, яғни сайт жасау жағын, болмаса дизайнерске жаңағы әртүрлі монтаж жасау деген сияқты, соның барлығын үйренуге келіп қазір IT парктің ішіндегі жалпы бағдарламалау мектебінде көптеген студенттер мен оқушыларымыз оқып жатыр. Яғни ішінде дәл қазіргі індет қаупі, санитарлық режим деген оларға бір қандай да кедергі туғызып отырған жоқ, иә? Түсінуімше. Ол жерде барлық антисанитарлық қаралған, яғни ол жерде бізде арнайы мамандарымыз бар, оның барлығын қарап отыр, жастар орталығымен бірге бірлесіп жасалып отырған жер. Міне сол себепті үлкен здание, үлкен жаңағы ғимарат. Сол себепті ол жердің аудиториясы да кең. Қазір біздің оқушыларымыз, мысалға, яғни бұл жерде колледж оқушылары бар, мектеп оқушылары бар, бірге бір команда болып, мысалға, ойындар жасап жатыр. Қазір ол Қызылорда облысынан ойын шығып жатқан, ол бірінші рет. Сондай сияқты тағы да бір оқу, осы мұғалімдерге қатысты бағдарлама жасап, қазіргі таңда жобасын ұсынып жатқан
Евгений Демиденко бар. Міне осы сол баланың да платформасы да өте керемет. Оны болашақта қолданамыз деп. Біздің облыстың бір мақтанышы, үлкен үмітіміз десек болады, бұл оқушы. Иә, ол екінші жобасын жасап уже өзінің біліктілігін көрсетуде. Жалпы білімді ізденіске құмар оқушыға бүгінгідей кезең ешқандай қиындық жоқ, қайта алға ұмтыла түсетіні анық, иә? Енді қашықтан оқыту бұл оқушылардың ғана емес, ата-аналардың да белсенділігін арттырғаны мәлім. Енді бұрын соңды баласы мектепке жіберіп қарсы алатын ата-ана шын мәнінде баланың оқыту процесінің қаншалықты қиын екенін күн сайын өзі көзі көріп етене болып отыр. Енді мұғалімге деген мен ойлаймын, құрмет арта түскен секілді. Өйткені бір баламен, екі баламен жұмыс істейтін ата-ана 30 баламен жұмыс істейтін мұғалімнің қадірін ұғына бастағандай. Енді бұл тұрғыдан келгенде мұғалім мамандығының мәртебесі әлде де жоғарылай түсетіні әлі де анық. Көрермен байланыс үлгеріпті. Иә, тыңдап көрсек. Алло. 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 Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Саламатсыз ба? Иә. Ну, жақсы өтіп жатыр. Иә. Өте пікірі бар деген енді өзі дұрыс. Сіздер мені тыңдап тұрсыздар ба? Тыңдап тұрмыз. Айтыңыз, көке. Мынау айтып жатқан нелеріміздің барлығында бірімізді біріміз өтірік алдамауымыз керек. Мынау айтып өткенде 490-да менің тікелей пікірім 490-да айттық, барлығы онлайн түрде жақсы өтті, оқу дедік. Бірақ білім министрі кеше ғана осы өткен неде үйір айында ма біздің оқытқан неміздің бәрі 400 мың жаңағы мына ненің барлығын 60% дұрыс жұмыс істемейді деп айтты. Ал сол уақыт 490 жақсы. Енді бірінші шыққан тағы мына отыз нағмадамыз бірімізді өріміз. Енді бәріміз бала асырап отырмыз, бәріне тұрмыз. Оның бәрі өтірік. Балдарымыздың бәрі не смартфонда, балдарымыздың бәрі несі. Менімен түсінігімде бұрын айтатын, мен балдарыма айтамын, сен бұрын неге барған жерде үйге келгеннен кітапты оқығанда 2-3 сағат ары кеткен 4-5 сағат оқитын, қазір 10 сағатта ойын не деп отыр, несі оқымасын дейді. Ал бірақ оның несі жоқ. Сондықтан мынау өзімізді өзіміз алдамауымыз керек. Әсіресе мынау білім бөлімдері, сіздер шындықты ашып айтыңыздар, жақсы айтыңыздар. Қайтесіздер білімді орды? Біздің өтірігіміздің бәрі 30 жыл болып өткен. Ал енді кеп мынау пандемия дұрыс шығар, өте қиын шығар, балдар ешкім емес тұрған. Сондықтан бар нәрсені бар деп айтыңыз, жоқ нәрсені жоқ деп айтыңыздар. Мектеп директорлары, мынау жатқан білім бөлімдері, өтініш сіздерден, бірімізді біріміз алдамайық, бірақ осы туралы ұрпағымызды өтірік неге кетірмейді? Онсыз да бар балдар онсыз да өтіріктен келе жатыр. Балдарымыз оны түсінеді. Түсінікті. Рахмет хабарласып. Рахмет сізге. Иә, өзі енді мен айтып өтейін, бұл жөнінде орында енді бұл 490 бойынша біз өте керемет өтті деп айта алмаймыз. Қиыншылықтар өте көп болды. Ол кезде әлі дайын болмады, дайын болмады. Бірақ дегенмен соның тәжірибесінде бұл жолы енді өте жақсы басталды қазіргі таңда. Дегенмен де ата-аналар түсіну керек, баланың ең бірінші денсаулығы, амандығы басты назарда болу керек. Осыған орай ғана біз қашықтықтан оқытуға көшіп отырмыз амалсыздан. Әйтпесе енді бізде штаттық негізде оқытуға барлық мұғалімде ата-аналар да қалайды. Дегенмен баланың амандығы бірінші мақсатымыз сол болып отыр. Енді жалпылама қазіргі таңда мына білім жаңағы лендтің яғни онлайн мектепте барлық бала мүмкін бұл ата-аналар түсінбеуі мүмкін барлық материалдар соның ішіне енгізіліп қойылған. Бала тек қана сол платформаменен жұмыс жасайды. Оның ішінде мысалға тест па, тестті белгілеп шығады, баға шығады. Басқа да материалдарды дәл солай жұмыс жасайды. Соның ішінен оқиды, соның ішінен қарайды. Сондықтан да бұл ата-аналар бұны әлі түсінбей жатқан болуы мүмкін. Түсінікті. Енді жаңа мұғалімге қатысты мен айтқан едім, мұғалім отыр ортамызда. Мұғалім мамандығының қадірі орасан, және де сан түрлі ата-ана, сан түрлі оқушының барлығының көңілінің тауып, осындай білім көкжиегін кеңейтетін сіздер ғой. Енді бүгінгідей үдеріс сіздерді де сынға алып отыр. Сіздердің де өздеріңіздің адами қасиеттеріңізді де сынға алып отыр. Оқушымен тіл табысу, білім берудің жаңа тың форматы да сынға алып отыр. Айтарыңыз қандай? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мен үшінші мектеп лицейінің бастауыш сынып мұғалімі Слушаш Дүйсенбекқызымын. Енді шын мәнінде бұл біздің тарихымызда енді өзіміздің Қазақстанда бұрын соңды болмаған жаңа бір формат болғандықтан, расында жаңағы үлкен кісі айтқандай бізге 490 өте ауыр қиындықты келтірді. Алайда осы жерде ең үлкен
сабырлылық ұстаздарға қажет екенін түсіндік біз. Екіншіден, ата-аналармен байланысқа түскен кезде көпшілік ата-аналар балаларының басқа қырынан, балаларының басқа бір бұрын білмеген мінездерін көре бастағандарын айта бастады. Әрине, кез келген нәрсеге бір жаңа бір форматқа, жаңа бір нәрсеге еніп кету еш уақытта оңай емес. Ол кедергісіз болмайды, ол қиындықсыз болмайды. Бірақ біз қиындықтан қашып, кері қарай, артқа қарай, ескімізге қарай жүгіре беретін болсақ, онда біз алға қарай дамымаймыз. Оның үстіне қазіргі балалардың кішкентайынан бастап үлкеніне дейін қолдарынан жаңағы смартфон, планшет тастамайды. Олар қалай болсын солай соның ішін айналдырып, нетіп ойнатып отыр. Демек, оны осыдан болсын ойынға емес, тиімді нәрселерге. Мысалы, біз қазір білімлендпен жұмыс жасап отырмыз. Оның ішінде аймектеп деген арнайы бастауыш сыныптарға арналған бар. Сонда аймектептің ішінде балалар тақырып бойынша бір видеоны көрсе, артында төрт түрлі форматта ойын бар. Ана балаларға балалар сол ойынды ойнаса, артынан ол балаларды бір марат-патой бергенде, тіпті мен үшінші сыныптың мұғалімі, менің балаларымның өзі, біз зумда отырып сол ойынды бірге ойнағанда, олардың дауыстары шығып сондай қуанып жатыр. Одан бөлек тек ойын жай ғана ойын емес, баланың бір сабаққа дамытушы, көкжиегін танымын кеңейтетін ойындар ғой. Бүгінгі мысалы, үш таңбалы сандарды ауызша қосу азайту деген тақырыпты өтсек, соған арналған видео бар, кәдімгі балаларға мультфильм сияқты түсірген видео, және оның астында дәл сол тақырыпқа арналған және шексіз бір балаларды жалықтыратын да емес, бес тапсырмадан берілген сондай төрт түрлі форматта ойын бар, ойын бар. Одан кейін Білімлендтің ішіне кірген кезде бұл асинхронды оқуға жатты, форматты оқуға жатты, негізінде бала кез келген уақытта, мысалы жаңа айтып жатсыздар ғой, 4-5 баласы бар отбасылар таңертең абыр-сабыр болып қап жатады деп. Мысалы кезектесіп, анақ жердегі Білімлендтегі тапсырманы біреуі түске дейін, біреуі түстен кейін бөліп-бөліп уақытты бөліп алып қойса, қанша рет көрем десе де мүмкіндіктері зор. Әлі де айта түсетін боламыз. Желіде тосып қалған екен, көрермен тыңдап көрсек, алло. Тікелей эфирдесіз, сөйлеңіз. Кешірім сұраймын, жаңа сәт балғаны эмоционал айтқан шығармын, бірақ мен ешкімнен ештеңе сұрамаймын, маған тұрған жердегі тұрған жерде бірімізге біріміз өтірік айтпасақ деймін. Жаңағы анау қарындасым айтты, атын кешірім сұраймын, кемшілік кетті деп. Кемшілік кеткен жоқ, вообще үлкен кемшілік кетті. Енді сол кемшілікті қайттан қайталап жатырмыз. Біздің балдарымыз тағы да өтірікті өтірік алып, өзімізді өзімізді алдап жатырмыз. Дұрыс шығар. Ең бірінші баланың денсаулығы, мен де баланың денсаулығы. Мен анау марттың 15-нен бастап үйімде балдарымның 5 немерем бар, соның бәрін үйден шығармай қойғанмын, қазірден шығармын. Бірақ әлі көшеде әр жерде жұрттың бәрі жүріп жатыр. Бірақ оқытудың өзі мына тұрған балдарды алдау дұрыс емес. Біздің келешегімізді ұрпақ ол өзімізді өзі алдап мына тұрған жерде жақсы шығар. Бағдарлама да жақсы, анау да жақсы, министрден бастап бәріміз үкіметтен бастап ойбай сөйтіп алып бүйтіп кеше президент айтты ғой. Түсінікті, рахмет. Біз тікелей эфирдеміз, біздің уақытымыздың әр минуты шектеулі, сол үшін айып етпеңіз. Дегенмен әрине кез келген ата-ананың, кез келген оқушы үшін де баланың мұғалімнің алдына барып, тақтаның алдында тұрып сабақ айтқанына, мұғалімнің мынау сабақты беру подачасындағы мына шынайылықты көру процесіне ештеңе жетпейді. Сол үшін де әлгіндей көп үлкен кісілеріміз әлі де наразы. Балалардың жасы білім алуына көңілі толмайды, шұқшиып телефон ұстап отырған секілді көрінетін тұстары жоқ емес, иә? Айтарыңыз бар ма? Мен де бір қосып жүрейін, енді әрине өзіміз де ата-анамыз, көреміз, балдарымыз телефонмен отырады, компьютермен отырады. Бұл енді мен айтайын дегенім ата-аналарға, жалпы қазір заман талабы солайынан болып жатыр. Жалпы цифровизацияға қарай мән беру керек, бағытталу керек, уже трансформациялану керек. Яғни кез келген жаңа шығатын технологияны бала кішкене білмесе, ертең қасындағы бала біліп тұрып, бұл білмей тұрса, шамалы өзіне қиындау болады. Сол себепті ортамен бірге өсу үшін, заман талабына сай болу үшін, қазіргі таңда қандай талаптар қойылып жатыр, соның барлығын игеріп, қолданып, жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Мен де енді жаңағы Білімлендке байланысты бір түсіндірме айтып кетейінші. Көп халықта қазір бір тарифке байланысты айтып жатыр да, интернет көп кетеді екен деп, осы Білімлендке көп мегабайтымыз кетіп жатыр деп, тек қана оқушыға арналған мына желілерде бар білім деген тариф бар, іске қосылды, иә. Соны бір қатты бір ескертіп айтып кету керек, ол ойынға, YouTube қарауға емес, осы платформамен жұмыс жасауға.
онлайн мектеп деген платформасы ғой, білімленді енді шығып тұрған. Оның ішінде деңгейлік тапсырмаларына дейін бар, видео сабағына дейін бар. Яғни күндізгі Балапан телеарнасында, Қазақстан телеарнасында, оның ішінде видео түсіндірме сабақ бар да, мысалы бір тақырыптың сабағы. Одан кейін ол артынан келесі этапы, жаңа кезеңі базалық төменгі деңгей, базалық деңгей және ілгері деңгей деп тапсырманы орындайды. Одан кейін мониторинг шығады, яғни балдық өзінің жүйесін. Содан кейін барып мұғаліммен бетпе-бет осылай синхронды сабақ өтуіне чат арқылы мүмкіндігі болады. Жалпы бүгінгі күні мынау үйінде Wi-Fi желісі іске қосылмаған деп наразы болатын ата-анаға небәрі 990 теңгеге балаңызға жаңа сим-карта алуға міндеттісіз. Сол сим-карта арқылы білім тарифі тегін сіздің балаңызды осы онлайн форматта оқытуға мүмкіндік береді. Содан кейін жаңағы тәрбие мәселесіне айтылып жатыр ғой. Бізде мына төтенше жағдайға байланысты қазір 6 контентпен жұмыс жасап жатырмыз осы тәрбие саласына қатысты. Яғни ол жерде онлайн сурет көрмесі, виртуалды экскурсия деген сияқты вижен бар, сосын ағарту ісі бар, 6 контентпен тәрбие жұмыстары да ол мектепте қалыс қалып жатқан жоқ. Біздің студиямыз ата-аналар қауымы да отыр. Енді әрбір баласын үкілеп өсіріп отырған осы кісілердің пікірі біз үшін маңызды. Қандай ой айтасыздар? Жалпы айтылып жатқан сан түрлі. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мен көпбалалы ана Нұргүл Сағидоллақызы. Енді қазіргі таңда менің 4 балам мектеп оқушысы, енді үлкені жоғарғы сыныптар болса, ең кішісі 5-ші сыныпта қазір. 5-ші сыныптағы балама әрине сәл ауырлау, өйткені түрлі мұғалімдермен жұмыс істеп жатыр. Өзі бұрын-соңды білмеген пәндері шығып жатыр. Кеше енді бір апта біз бейіндеп шамалы қасында отырып үйретіп, мына сабақ былай, мынау расписание былай деп үйреттік. Жалпы енді мен жаңа онлайн мектеп платформасына көңілім толды өзімнің ата-ана ретінде. Өйткені қажетті ресурстың бәрі ішінде тұр оған. Енді оқушы дер кезінде түсініп, жауап беріп, қажетті видеосын көріп, тапсырмаларын орындап отса, мектептің мұғалімдеріне де ол да бір үлкен бір көмек ретінде да. Өйткені қанша дегенмен бетпе-бет сабақ оқығанға жетпейді әрине. Енді ата-ана ретінде көңіліңіз толмайтын қандай тұстар бар? Енді мен қашықтықтан оқыту кезінде ол жалғыз мектептің мұғалімдеріне ғана емес, ең бірінші ата-анаға екі есе жауапкершілік артылып отыр да. Бұл жерде енді әркім өз баласының амандығы үшін қашықтан оқытуға біз енді көніп отырмыз. Енді дәл қазіргі кезде енді баланың жаңа кейбір түсінбеген нәрселерді, мысалы жаңа 5-ші сыныптағы баламын ғой енді. Танымайтын мұғалімді көзбе көз көрген жоқ қой, виртуалды танып жатыр да. Сол кезде ол сұрақ қоятын кезде танымағасын ыңғайсымен апайға қалай сөйлеймін, не қалай сөйлесе береміз енді оны сөйлемеген апайы. Сонымен енді сол жерінен шамалы көмек беріп жатырмыз. Енді бастауыш сыныптарға әрине ол шамалы қиындау болады енді, өйткені әлі әріпті толық меңгермеген балалар. Енді кезекші сыныптар бүгінде қалыптасып жатыр. Кезекші сыныптарда ата-аналар өз өтінішімен ол қыздарын оқытып жатыр, иә? Енді сіз білуімізше сол кезекші сыныптың ата-анасы боласыз, иә? Айтарыңыз қандай? Саламатсыздар ма, көрермендер. Менің балам 101-ші мектепте оқиды, кезекші сыныпта 1-ші сынып. Менің ойымша, жалпы санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып, біздің балалар білім алып жатыр. 1-ші сынып. 1-ші сынып, иә? 1-ші сынып. Менің ойымша, өзім бала мектепке барғанда мектеп табалдырығын жаңағы бірінші сынып алғашқыда қашықтықтан гөрі мектеп табалдырығын аттаған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені олар ең алғашқы жаңағы ұстазды таниды, оның ойында қалыптасып қалатын сол бір сәт болып есінде қалады біріншіден. Одан кейін білім жағында мысалы сабақты түсіндіргенде жаңағы онлайн түрде өткеннен көріп, олар енді алғашқы әріп танып жатыр ғой, сондықтан мұғаліммен бейнесін көріп, дауысын, жазуды барлығын сол арқылы өткен дұрыс деп ойлаймын. Менің ойымша, менің көңілім толады негізі кезекші сыныптың жүргеніне. Жақсы. Енді бізде кеше бұл жыл енді үлкен сынақпен келді ғой бізге. 4-90-ды біз онлайн оқып, сәл болса да тәжірибе жинақтадық. Енді бұл жерде тәрбие бағытын жүргізуде ата-аналарға ондай қиындық туғызады деп ойламаймын. Қазір еңбектеген баладан баста барлығының қолында смартфон, жаңағы камераға түсіруді білет, түрлі тапсырмалар келеді ғой қазіргі кезде атаулы мереке, кәсіби күндерге байланысты. Енді осыған дейін де біз балаларымызбен бірге орындап, бірге көрсетіп жүрміз. Әрі қарай да ол енді атсалысатын белсенді ата-аналарға ол ешқандай қиындық тудырады деп ойламаймын. Енді осы ата-аналар тарапынан біздің енді
халықтың бәрі бірдей емес қой бүгінгі күні. Сан түрлі тәрбиедегі, сан түрлі мінез-құлықтағы адамдар бар. Өкінішке орай, бүгінде мынау әлеуметтік желі, WhatsApp желілерінде шындыққа жанасатыны бар, жанаспайтыны бар. Ешкім ақ қарасын ажыратып жатқан жоқ, бір-біріне жолдайды. Аудио, дыбыстық хабарламалардың сан түрлі мынау осы онлайн оқытуға қатысты бір ата-аналардың дауыстары, жағымсыз бір әңгімелер көбейіп кетті. Апа, осылардың ақ қарасын айырып, заңдық тұрғыдан бір қадағалау жүргізіліп, солардың бір қайсы фейк хабарлама, қайсы шынайы түрдегі ата-ананың білдіріп отырған назы деген секілді бір қадағалау процестері жүргізіліп жатыр ма? Құқық қорғау органдарымен байланыс тұрғысында. Жалпы енді біз кез келген ата-ананың, кез келген осы қоғамның белсенділері болсын, барлығының да сындарын біз жалпы дұрыс қабылдаймыз. Жаңағы енді үлкен кісіміздің де айтып жатқан жөн болар. Ол кісілердің кезіндегі білім басқаша, қазіргі басқаша. Дегенмен де қазір қиындықтан өтіп жатырмыз. Барлығымыз бірігіп өтуіміз керек. Үштік одақ, яғни ата-ана, бала, ұстаздар біріксе, бұл күнде өтеді деп есептеймін. Алла бұйыртса, баламыз аман болса, білімді игеру қосымша да жұмыстар жүргізілетін болады бұған байланысты. Бұл бұлайынан қалмайды. Әрине. Бұл енді уақытша берілген осындай қиындық. Бұл қиындықта да жеңіп шығамыз бірлесіп. Енді жалпылама жаңа айтып отқаныңызға байланысты, бізде қазір анализ жұмыстары жүргізілмейді. Бұны құзырлы органдар жұмыс жасайды арғырата. Қазіргі таңда барлығы енді біреулер мүмкін келекеге айналдыруы мүмкін, біреу шынымен айтуы мүмкін. Енді бұған байланысты жұмыстардың барлығы зерделеніп, осы құзырлы органдарменен жұмыстар жүргізіледі. Енді жына кезекші. Жалпы бұл қалалық бөлім әдіскері Әбілқасым Бақберген. Жалпы бұл қашықтан оқыту біздің іс тәжірибеміздің басымыздан өтті. Яғни 2019-2020 оқу жылының 4-9-да қала қарасы жалпы 54 мектеп қашықтан оқу жұмысын бастап кеткен болатын. Сонымен мынау жазғы каникул демалысына шықтық. Жазғы каникул демалысына өздеріңізге белгілі пандемияға байланысты, бүкіл жер жабық болуына байланысты оқушыларымыздың бос қалдырмау үшін облыс көлемінде онлайн каникул 2020-2020 интернет желісі, Instagram желісі арқылы оқушыларымызды осы сауықтыру Instagram желісі арқылы демалдыру ойын сауық ойындары болады. Оның ішінде арнайы мамандар көмегімен жұмыстар жүйелі түрде жүргізілді. Одан қоса біздің кеше қалаға қарасты барлық мұғалімдер, облысқа қарасты барлық мұғалімдер қашықтан оқыту бойынша арнайы курс өтілді. Сол курста мұғалімдер өтіп сабақтарын қазір жүйелі жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда қалалық білім бөлімінде жалпы 54 мектеп бар. 54 мектеп ауылдық мектеп, бізде 4 ауылдық мектебімізді қалаға қарасты, сол 4 ауылдық мектебіміз қатаң санитарлық талапты сақтай отырып, дәстүрлі түрде оқушыларды оқытып жатса, қалған 50 мектебіміз, бізде арнайы кезекші топтар бар, онлайн форматта білімдерін жетілдіруде. Сонымен қоса айтып өтетін басты жағдай, мынау қазір Facebook, Instagram әлеуметтік желісі жақсы болды ғой. Сол ата-аналар назарына басты ескертетін жағдай, мынау сіздердің таратып жүрген 30 мың әр оқушыға 30 мың теңгеден беріп жатыр деген ол жалған ақпарат екендігін осы эфирді пайдалана отырып мен жеткізгім келеді. Бұл жалған ақпарат, яғни бізде білім бөлім тарапынан, білім басқармасы тарапынан ешқандай да бұндай 30 мың теңге әр оқушыға тарату деген болмаған. Енді мен тағы да бір нәрсе айтып жіберсем, Толқын ханым, жаңағы үлкен кісілерден тағы да басқа да біраз сұрақтар туындайды ғой. Сындар айтылады, оның барлығын біз қабылдаймыз. Жаңа айтып отырмын, біздің яғни кол центр, яғни орталық бар бізде. Орталық бойынша 60-54-81, 60-54-57 осы номерлер бойынша хабарласып, барлық сұрақтарыңызға жауапты ала аласыздар. Рахмет. Мен ұстаздарға осы жерде бір ұсыныс айтқым келеді. Иә. Инстаграм желісі дегеннен есіме түсіп отыр. Менде Инстаграм желісінен арнайы жабық аккаунт ашып қойдық та сыныпқа. Сол жерде біз ата-аналармен жаңағыдай осындай түсіндірме жұмыстары, жаңағыдай немесе осы кері байланыс соны жасап отырамыз да. Жалпы ақпарат, кейде немесе сабақта түсінбеген жағдайлар, сұрақтар көп туындап қалған жағдайда сол сұрақтарды сол Инстаграм желісінде ата-аналарға түсіндіреміз. Ата-аналар астында өздерінің пікірлерін барлығын жазып білдіріп жұмыс жасап отырады. Сонда ұстаздарға бұл да өте жақсы нәрсе деп ұсынғым келеді. Енді жаңа кезекші сөзіңізді білдім. Лайфхак деп отырмын. Кезекші сыныптарға оқитын мынау білім беретін мұғалімдерге бізге осындай мәлімет бар. Яғни мұғалімнің жүктемесі 18 сағат болса, олардың төленетін айлығы мынау 28 сағатқа дейін былай айлық қаражаты жоғарылады деген. Бұл қаншалықты рас?
Және де егер сондай болған жағдайда өзге мұғалімдердің оны түсініп қабылдауы қандай деңгейде болып жатыр? Қазіргі таңда мен жаңа атап өттім. Біздің стандартымызға бұрын жаңа пәндерді бөлсек, енді сыныпты бөлуді осы қазіргі ахуалға сәйкес осындай заңдастырып қойды. Осыған орай мұғалімдерге қаржылар төлену жұмыстары жүргізіледі. Бұл бірақ енді бір кластың барлық сабағы емес, арнайы өздерінің міндетті сабақтарына байланысты бөліністер болады. Осыған орай қазіргі таңда біз қаражат сұрап отырмыз министрліктен, әрі қарата жұмыстар жалғасын табатын болады. Жақсы, байланысқа шығып үлгеріпті. Тағы бір көрермен тыңдап көрсек, алло. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Аманшылық болсын барлығы. Мен осы аталып атқан платформалардағы олимпиадаға дайындыққа арналған жалпы білім беретін осы пәндерге байланысты олимпиадаға дайындалуға, оқушыларға және мұғалімдер оған көмек көрсетуге осы аталған платформаларда бір пункт ашыла ма? Тиімділігі олимпиадаға дайындалуға. Жақсы, өте орынды сұрақ. Қайсың жауап бересіздер? Біздің 2-3 минут қана уақытымыз қалды. Бұның ішінде енді біраз платформаның ішінде тестке дайындық жұмыстары бар, басқа да жұмыстар бар. Енді жалпылама айтып отқаныңыз өте орынды. Мен өзім физик ретінде айтқым келеді. Мысалға қиын есептердің шығару жолдары. Бұл бойынша біз платформалармен, яғни осы қазіргі қосып отқан Білімленд бойынша жұмыс жасайық, қосу бұл ұсынысты қабыл аламыз. Қосу бойынша. Алып қосаларыңыз бар ма? Дарын онлайн арқылы дайындалуға болады, және сабақ кезет, мысалы жаңағыдай сабақ кезет деген бар екен, 5-ші сыныптан бастап балаларға керемет математиканың теориясымен жаңағы есептермен дайындайтын соған кіріп дарын онлайн атау айғақтап тұрғанда сол дарынды балалармен жұмысқа бағытталған тапсырмалары керемет. Бойынша жаңа 293 мектептің 243-ші кіріп тұр ғой. Бұл кісі енді сол бойынша қойып отқасын мен нақты сұрақ қойып отырмын. Мен Слушаш ханымның айтып отқаны өте орынды. Дарын онлайн бойынша да тек қана бір платформада қатып қалған жоқ. Ол дарын онлайн бойынша да жұмыс жасауға мүмкіндіктері бар. Тағы бір көрермен бізде желіде тосып тұр. Алло. Тыңдап тұрмыз, алло. Келі эфирде сөйлеміз көремен. Алло. Кеш жарық. Құрметті мұғалім ханымдар, мырзалар. Мен де мына Ақзере қасымда ханымға сәттілік тілеймін. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрмыз сізді. Рахмет, хабарласып сізге сәттілік. Қызметіңізге абырой тілеп жатқан. Ол кісі бүкіл аудандарда істеді, облыста істеді, сондықтан да білім тәжірибесі бар. Барлық ата-аналардың жағы сөзіне бәріне жауап беріп отыр. Сондықтан да жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет сізге. Көп рахмет сізге хабарласқаныңызға. Бүгінгі студиямыздың төрінен табылып, алтын уақыттарыңызды бөліп, осынау халықтың көптің көкейінде жүрген маңызды сауалдарға жауап бергендеріңізге алғыс айтамыз. Енді бала біздің болашағымыз дейміз. Бүгінгіде елбасына қатер төнген сындарлы кезеңде сол баланың білімді, білікті болып жетілуіне үлес қосып жүрген сіздердің әрқайсыңыздың қызметтеріңізге абырой тілейміз, жетістік тілейміз. Аман болыңыздар. Қадірлі көрермен, бұл өмірдің өзі. Тікелей эфирлерде есен сау жүздескенше.